Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Көкпектідегі су тасқынынан ес-түссіз халде жансақтау бөліміне жеткізілген әйелдің беті бері қарады. Кеш аймағымызда 24 келі героин есірткісі тәркіленді. Екеуі Қарағанды облысының адамдары болып келеді. Бүгін тергеу амалдары жүргізілуде. Сұрыптау станциясының рабочий кентінде 22 үй су астында қалған. МЧСниктер оны неге алдын ала ойламады, неге бізге бір қарекет жасамады. Қала тұрғыны Зульфия Күйгел 4 жылдан бері сатып алған үйіне қол жеткізе алмай келеді. Шытырман мәселе аукционнан екі бөлмелі пәтерді сатып алғаннан басталды. 2010 жылдан бері үш баланың анасымен соттасып жүрген ол әлі күнге дейін әділдіктің соңында жүр. Екі жақ бір келісімге келгенмен сот шешімі бір жақты болмай адамдарды әбігерге түсіруде. Этому поводу именно этого пункта нигде ничего не сказано. И как в дальнейшем будет исполняться данное определение, постановление мер этого апелляционного санкции, нигде ничего не сказано. Вот какой-то бардак своего рода происходит. Қала тұрғыны Зульфия Кугел 3 миллионға жуық қаражатты көп балалы ана Наталья Литутқа қарызға беріп, қайтар алмай әлек. Қомақты соммасын бермеген отбасының жалғыз баспанасын сатып алудан басқа амалы қалмаған көрінеді. Енді сол үйден бұрынғы қожайындары Литут жанұясын шығара алмай жүр. Барлық амалды заң аясында өткізуді қалаған Зульфия өзіне қорғаушы да жалдаған. Это годами может длиться. Вот в чем дело. Мен өз қаражатман сатып алған үйіме қол жеткізе алмай келемін. Міне 4 жылдың жүзі болды. Алғашында тіпті үй менің атымда болмаған. Былтыр ғана өз атыма ауыстырдым. Бармаған жерім жоқ. Соттан сот шаршадым шын керек. 4 жыл ішінде бұрынғы қожайынымен сот арқылы Зульфия Кугел өзара келісімге келіп, қомақты сомаға да еленген көрінеді. Алайда пәтерден үш баланың анасы Натальяны шығаруға еш қауқары болмай отыр. Аталмыш пәтер құжат түрінде Кугелдің атында, ал ол шатырда Литуттың жанұясы өмір сүріп келеді. Зульфияның қорғаушысы Эльнар Сабирзанов алғашқы сот отырысында барлық судья біздің тарапта еді. Енді белгісіз себептермен ақиқат жойылуда деп ашынады. До того, как были возбуждены все эти уголовные дела, деньги нам сняли. В последующем мы зарегистрировали свое имущество за Кугель. В последующем нам необходимо выселить этих было людей. Мы обращаемся в суд о выселении. Смогу ли выносить решение? Да, выселить. Апелляция проходит, тоже поддерживает наше мнение о том, что выселить. Но в последующем появляется вновь открытие обстоятельства, что якобы, когда Дайрибеков первый раз рассматривал заявление о принудительном исполнении мирового соглашения, соответствующим образом не была оповещена Литута. Но в материалах дела есть определение, где четко написано, что данное определение вступило в законную силу. Қорғаушы Эльнар Сабирзановтың сөзіне сенсек, бұдан бөлек Литуттың үстінен бірнеше алаяқтық іс қозғалған. Ол халыққа 42 миллион көлемінде қарыз көрінеді. Зульфия жазықсыз халықты алдап, енді үш баласын сылтауратып аянышты көрінген Литутқа үйін бермеймін дейді. Жақында олар бас прокуратураға арыз жазыпты. Вот мы теперь обратились в апелляционную коллегию. Частную жалобу подали на два этих определения. Мы надеемся, что наконец-то суд все-таки восторжествует, потому что есть постановление апелляционной станции, где черно по белому написано «в случае неисполнения». Ал Зульфия Кугель енді прокуратураның әділдігіне сеніп отыр. Литутқа қатысты апелляцияға шағымданатын екінші жақ бар қаражатына ұялып баспанасыз қалу ақылға қонымсыз деген пікірде. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал көкпектідегі су тасқынынан ес-түссіз халде жансақтау бөліміне жеткізілген әйелдің беті бері қарады. Оның қазіргі жағдайын дәрігерлер орташа деңгейде деп отыр. Ауыр науқастың өмірі үшін Астанадан арнайы келген мамандары күрескен көрінеді. Жақын күндері көкпекті ауылының тұрғыны палатаға ауыстырылмақ. 4 күн бойы өмірі ақыл үстінде болған Анна Горбатка бүгін аздап болсын қолын қимылдата бастапты. 58 жастағы әйел есінде білетін сыңайлы. Тек сөйлеуге әлі келе қоймаған. Алғашқыда апат орын алған ауылға жақын маңдағы емханаға түскен науқасты дәрігерлер екі күннен кейін облыстық ауруханаға жеткізген. Жойқын тасқынынан ажал құша жаздаған Аннаның қазіргі жағдайы қанағаттанарлық дейді мамандар. Айтуларынша тыныс алу жолдары қатты зақымданған әйелге жақын күндері өкпе томографиясы жасалмақ. Қорытындысы шыққан соң қажетті ем-шаралар тағайындалатын болады дейді дәрігер. Для уточнения клинической и рентгенологической картины
Өкпе томографиясы 56 жастағы Анна Горбатканың алғашқы түскен күннен бері қандай өзгерістердің бар екенін анықтау үшін жасалады. Бұл шаралар сәтті өтеді деген сенімдемін. Себебі қазір оның жағдайы жақсы, есін біледі, бірақ сөйлей алмайды әлі. Бұл қуантады. Ауруханада көп жатпайды деген үміттеміз. Кеше аймағымызда 24 келі героин есірткісі тәркіленді. Бұл туралы дәстүрлі брифингте облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров мәлім етті. Жедел іздестіру шараларын ұйымдастыру барысында Шымкент қаласының 29 жастағы жұмыссыз тұрғынның жүргізуіндегі ВАЗ-21-де 114 автокөлік тоқтатылып, аталмыш азаматтың көлік салонын тінту барысында күртешесінің қалтасынан 1 200 000 теңге сомасындағы ақша табылды. Сонымен қатар жол бойындағы кафеден 1 шақырым жерде жол үстінде шымкенттік 19 жастағы азамат ұсталып, қолындағы сөмкеден 18 келіден асатын героин есірткісі тәркіленді. Бұдан бұрын салмағы 6 келіден асатын полимерлік пакетте табылған. Жалпы алғанда ұсталғандардың қолынан 24 келі героин тәркіленді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 259-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер бүгін уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бұл күдіктілер оңтүстік Қазақстан облысының, екеуі оңтүстік Қазақстан облысынан, екеуі Қарағанды облысының адамдары болып келеді. Бүгін тергеу амалдары жүргізілуде. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Зардап шеккен көкпекті жұртшылығына облыс әкімі еш алаңдамауларын сұрады. Кеше аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев көкпектідегі қираған үйдің әрбіріне кіріп, тұрғындардың көкейін тескен сұрақтарына жауап қатты. Ең қуантарлығы халыққа келген шығынды өтеу уәде етілді. Толығырақ Гүлназия Мейірханқызы тарқатсын. Апат айтып келмейді, құжаттарды қалай қалпына келтіреміз деп зар жылаған жұртшылыққа әкімнің осы бір ауыз жылы сөзі демеу болды. Қуанышты бөлсең көбейеді дегендей болды. Қам көңілге жұбаныш болған сөзсіз. Айта кетсек, көкпектінің жалпы тұрғыны 1000-ға жуық. Оның 378-і мектеп оқушылары көрінеді. Аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев шәкірттердің барлық киімдері мен оқу құралдарын өзі көтеретінін айтты. Бұдан бөлек жоғары оқу орындарына ақшалай оқитын студенттер де жеңілдіктер болатынына сендірді. Қаражат бірінші аудан облыс әкімі резервінен болады. Екінші жаңағы бүкіл жаңағы ашылған фондқа жиналған қаражат өзімізден. Еліміз көбіз қазақ елі әрқашанда бірігіп бұндай неде жұмылады ғой, сондықтан сол өзге түсетін қаражат тағы да жетпеген, оны үкіметке шығарамыз. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, бүгінде қопарылған ауылға әкімнің бастамасымен 900-ге жуық мамандар жұмылдырылған. Олар тұрғындардың әр сөзін жіті тыңдап, шығынын өтеуге уәде етті. Келешекте мынау тұруға келмейтін үйлерді орындарынан сырып тастап жаңа үй саламыз. Адамдарға
кейбірлерге төменде өзім үй керек емес қаржылай береміз, сонда қаржылай компенсация жасаймыз. Несиесіз қара халықтың күні қараңғы екенін басшы білді ме, әйтеуір оның да пайызын тоқтатып банктермен сөйлесуді мойнына алды. Сонымен қатар облыс әкімі аталмыш оқыс оқиғаға басқа аймақ аудан басшылары да бейжай қарамай отырғандарын жеткізді. Сөз соңында бірлесіп атқарсақ күзге дейін көкпекті өз қалпына жаңа ол болып құрылады, деді Әбдішев. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сұрыптау станциясының рабочий кентінде 22 үй су астында қалған. Тұруға жарамсыз болып қалған үйелерін аудан әкімшілігі жатақханаларға орналастырып, мектеп оқушылары мен студенттер барынша көмектерін көрсетуде. Толығырақ апатты жағдай болған жерге барып қайтқан тілші материалында. Су апатына ұшыраған 22 үйдің 8-і тұруға жарамсыз, соның бірі мына үй. Сенбі күні кешкі 6 кездерінде басталған су тасқыны бұл елді мекенде де 2 рет болыпты. Алғашқысында тек үйдің табалдырығына ғана жеткен. Ал таңғы 4-тің шамасында су тасқыны үй ішінде 1,5 метрге дейін көтерілген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Десекте 22 үйді су басып, ұсақ малдың шығыны бар. Октябрь ауданының әкімі орынбасары тұрғындарға көрсетіп жатқан көмектерін айта кетті. В настоящий момент производится откачка. Қазіргі таңда су апатынан зардап шеккен тұрғындарға көмектер көрсетілуде. Үйлерінің ішіндегі суларды сорып, аула территорияларына құмдар төселініп жатыр. Сонымен қатар көмекке аудан ұйымдары, өндіріс орындарымен қоса мектептер мен жоғарғы оқу орындарының еріктілері көмектесуге бар күш-жігерлерін жұмсауда. Қол ұшын беруге Нұр Отан партиясының қалалық филиалы мен сұрыптау станциясындағы мектеп ұстаздары мен оқушылар келді. Су астында қалған үйелері мыңдарын айтып шырылдауда. МЧС звондадым, акиматқа приемный областной қазаны кісілер кетті, сонда жүрген шақ кісі. Ой, да утрас пойдет, мороз прихватит деп кетіп қалды олар. Бір жұма бұрын бізге ескертіп, елі мен жерде емчесініктер оны неге алдын ала ойламады, неге бізге бір қарекет жасамады, білмеймін мен, бүкіл халықның айтатын сөзі осы көшенің. Ал тұрғын Алтын Молдабекованың болса, шойқын тасқын 19 басты қойынан айырған. Малды түсіріп әкетті, кеше келіп, малдаргерлері малды санап, экспертиза соның бәрін жасаймыз деп ақтылып, малды санап 19 басты салып алып кетті. Бұлар ештеңе де әлгі береміз, сүйдеміз деп атқан жоқ, көмектесеміз ғой, көмектесеміз ғой деді, ештеңе деген жоқ. Алаңдаулы тұрғын әкімшіліктің беріп отырған жатақханасынан да бас тартып отыр. Қаншама жыл бойы тұрып келген баспаналарынан ешқайда кетпейміз, дейді олар. Көпшілік әкімдіктерге үміт артуда. Айман Сағатай, Хайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші. Ән мен күйдің әуенін асқақтатқан қаламыздың музыка мектебінің оқушылары Алматыдан жүлделі оралды. Республикалық Гүлшуақ фестивалінің Рауан конкурсына еліміздің түкпір-түкпірінен 100-ден астам жас дарын иелері қатысты. Өнерпаздар оңтүстік астанамыздың өнер сахнасында қаламыздың атын жаңғыртып қайтты. Жерлестеріміз құлақ құрышын қандыратын шертпе күйлері мен талайлардың таңдайын қақтырды. 100-ден астам қатысушылар арасында өткізілген музыкалық аспаптар сайысында қарағандылық Диас алғаш үштіктен көрінді. Маған бұл жарыста жаңағы барлардың ойнағаны өз өнерлерін көрсеткен анады. Біз әрине қобалжу болды, бірақ біз өз өнерлерімізді көрсетіп 3-ші орын алдық. Табиғи талант иелерінің жеткен жетістіктері әрине талмай еңбектену мен маңдай тердің нәтижесі. Киелі домбыра мен қылқобыз үнін сылдырап аққан бұлақтай сарында өнмен сызылтып қайтқан өнерпаздарымыз қарсыластарының мықтылығына қарамай жеңіске жеткендіктерін мақтанышпен айтады. Маған әрине қобалжу болды, бірақ домбыра тартқанда өзімізді жақсы сезіндік, күштілеп тарттық. Бүкіл қарсыластарымыз өте мықты болды, бірақ біз барлығын жеңіп шықтық. Баласы атқа мінсе тақымын қысады демекші, өнерпаздарды жарысқа бастап барған ұстаздары әлі де осындай сайыстардан жүлделі оралатындарына сенімді. Қарағандымыздың намысын қорғап, осындай жүлделі орындармен оралып келіп жатырмыз, сондықтан әлі де талай-талай сындарға барамыз, әлі де талай-талай конкурстарға барамыз и тек қана жеңіспен ораламыз. Жыл сайын өткізілетін республикалық Рауан конкурсы жерлестеріміз үшін олжалы болды. Келешекте де жас өнерпаздардың бойларына қуат беріп, қанаттарын қатайтатын осындай жарыстар өз жалғасын таба берсін. Мақсат Бесенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Дүниежүзілік денсаулық сақтау күні қарсаңына денсаулыққа 7 қадам марафон өткізілуде. Еңбек гигиенасы және кәсіби аурулар орталығы кәсіпорны қолға алып отырған шара салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған. Аталмыш кәсіпорын жарты ғасырға жуық тарихы бар. Қарқында дамыған ғылыми зерттеу және әдістемелік орталық. Қан құрамындағы глюкоза, холестерин, гемоглобин анықтау мен флюорография түсу тегін жүзеге аспақ. Өз өміріңнің ұзақтығы өз қолыңда ұранымен бастау алған шарада медициналық тексерістен өтуге ниетті барларға есігіміз ашық дейді ғылыми орталық басшылары. Қараған тұрғындарына өз денсаулығын біліп алуға болады, соған шақырамыз. Бүгін мынау артериалдық қан қысымы өлшетуге, ЭКГ, флюорографияны қан құрамын анықтауға болады. Бұл акция, тегін өтетін акция Қарағандының тұрғындарына. Сәуірдің 3 мен 4 күндері қаламызда алғашқы әскери дайындық мамандығында оқитын студенттер арасында олимпиада өткізілуде. Республикамыздың барлық аймақтарынан жиналған 200-ден астам өрендер жиналып, өзара кім мықтыны анықтады. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Олимпиаданың өткізіліп жатқана тура 6 жыл болды. Былтырғы додада бас жүлдені жерлестеріміз иеленсе, екінші орынға керекуліктер қол жеткізген болады. Ал биыл барлық команда алтын үшін таласқа түсіп, өздерінің мықты екендігін дәлелдемек. 200 студент арасынан чемпионды анықтау қиынға түседі, дейді олимпиаданы ұйымдастырушы. Қана Садықов қатысушылардың дайындық деңгейін жоғары бағалайды. 6-шы республикалық бастапқы әскери дайындық пәні бойынша олимпиада басталды. Бұл олимпиаданың жан жақты ұйымдастырылып өтілуіне Қарағанды мемлекеттік университетінің ректорат тарапынан үлкен қолдау көрсетілді. Міне бүгінгі бұл олимпиадаға қатысуға Қазақстан республикасының әр аймақтарынан командалар келіп жатыр. Аталмыш сайыс 3 кезең бойынша өткізілді. Оның алғашқысы атыс, екіншісі студенттердің білімі. Автоматтарды құрастыру 3-ші кезеңге жатады. Қарағанды мемлекеттік университетіне біз Павлодар қаласы, Павлодар мемлекеттік педагогика институтынан келіп отырмыз. Осындай үлкен шараға келгенімізге қуаныштымыз. Біздің осы бастапқы әскери дайындық дисциплинасынан бізге көптеген көмекшілік болып жатыр осы мемлекет арасынан. Мұнда Қарағанды қаласында бізге тек қана жатақхана емес, көптеген мүмкіншіліктер жасалып жатыр жағдай. Сынға түскен Нұрболат Қожатай бұл олимпиаданың ережелерін жіті меңгерген. Себебі осымен ол үшінші рет бағын сынауда. Биылғы дүбірлі додаға тиянақты дайындалып келген алматылық студент жеңіске қол жеткізетініне сенімі нық. Біз Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университетінің бастапқы әскери мамандығынан келіп отырмыз. Осы жарысты ұйымдастырған Қарағанды мемлекеттік университетіне алғысымызды білдіреміз. Осындай жақсы шаралар ары қарай ұйымдастырыла беріп, жақсы шаңын көріне берсін. Және біз осы жарысқа қатысушы әр аймақтан келген студенттерге жеңіс тілейміз, сәттілік тілейміз, мықтылар жеңсін. Алғашқы әскери дайындық пәнінен өткізіліп жатқан 6-шы олимпиаданың жеңімпаздары ертең белгілі болады. Талғат Халиұлы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағандылық кикбокс спортының шеберлері Қызылорда қаласында өткен ел біріншілігінен олжалы оралды. 8 жүлдеге қол жеткізген жерлестеріміз жалпы командалық 4-ші орынға орналасты. Ендігі кезекте спортшыларды әлем, Азия біріншіліктеріне дайындықтар күтіп тұр. Қызылорда қаласында өткен ел біріншілігіне республикамыздың 14 аймағынан жиналған 188 спортшы қатысып, жүлделерді сарапқа салды. Жерлестеріміз бұл додадан құралақан келген жоқ. 8 медальді қанжығаларына байлап, облыс мерейін үстем қылды. Чемпионат Қазақстанда 2 менің ученіктерім бірінші орын алды. Бұл жарысы 188 спортсмендер болды, 14 қаладан, Қазақстанның қаласына. Біз общий команда 4-ші орын алдық. Сол кубок мирада неге дайындаймыз қазір, Венгрияда сол. Жарыс қатты болды, енді бәрі де күшті спортсмендер, бәрі Қазақстаннан келген, келіп жатқан спортсмендер. Осы жарыста 2 алтынның бірін қанжығамызға байлаған Әлшер Қадыров болатын. Ол кикбокс спортымен 5 жылдай айналысып келеді. Биылдан бері ересектер арасында бағын сынап, 1-ші додада жеңіс төрінен көрінді. Әрине қуаныштымын, бұл өйткені осы болған жарыс әлем кубогына және Азия ойындарына отбор ретінде есептеледі.
Енді жергілікті спортшылар әлем, Азия біріншіліктеріне дайындықтарын бастамақ. Сонымен қатар бірнеше республикалық халықаралық додаларда бақтарын сынап, ел абыройын қорғамақ. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбек, Берін Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүрсін.